Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Біз бүгін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың иегері гобеленші Батима Зауырбекованың үйіндеміз. Қайырлы таң, Батима апай. Қазақстан ұлттық арнасы үнемі сіздің шығармашылығыңыздағы жаңалықтардан хабардар болып, қуанышыңызға ортақтасып отырады. Таяуда Парасат орденімен марапатталдыңыз. Бұл марапат сізге осы шығармашылықта үлкен жауапкершілік жүктеген болар. Бүгін құттықтап келгендеріңізге мен өте ризамын, рахмет. Мынау бұл енді маған берілген бір үлкен сый, құрмет деп есептеймін. Тек қана маған емес, бүкіл өнер адамдар үшін бұл бір сый, құрмет деп есептеймін. Бұл әрине үлкен міндет жүктейді, бұл үлкен жауапкершілік, үлкен бұл енді әрине адамға күй көңіл сыйлайды, ол күй көңіл ол шабыт сыйлайды, шабыт келеді күй көңілмен бірге. Сондықтан бұл марапат әрине әрбір адамға бір қуаныш сыйлайды деп есептеймін. Жылқы жылы сіз үшін тағы қандай ерекшелігімен есте қалды? Бұл өте жақсы жыл болды, құтты бақытты жыл болды деп есептеймін. Үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Мысалы, мінекей бүкіл мәдениет, өнер қайраткерлері осындай марапатқа ие болып жатыр. Бұл жылда мысалы өте көп жұмыстар атқардым, өте жаңа жұмыстарым бар. Сол жаңа жұмыстарым енді әрине мен өзім көрмеге дайындалып жатырмын ғой, неше жылдар бойы. Сол көрмеге дайындап, қазір Алла бұйыртса, сол келесі жылыма әйтеуір мен өзімнің Астанада үлкен көрме ашсам деген ойым. Ол енді біз әр уақытта сондай оймен жүреміз ғой өзіміз. Әр уақытта ізденісте жүреміз, әр уақытта бір өзіміздің алдымызға қойған бір мақсаттарымыз бар. Соның барлығын жаңағы орындауға тырысып, қайткен күнде әйтеуір бір жақсы еңбек жасап, халқымыздың көңілінен шықсақ дейміз. Соңғы уақытта осы таяу арада бітірген жұмысыңыз бар ма? Ол қалай деп аталады? Таяу арада мен енді әр уақытта жұмыс істейміз ғой енді, бірақ осы жақын арада осы жасаған жұмыстарым, Астана деген үлкен жұмыс жасадым. Одан кейін бақыт құстары деген жұмыстарым, жаңа жұмыстарым. Мен енді көп жұмыстарым Астанада ғой. Астанада мастерскойда тұр. Сондықтан бұл жерде де біраз жұмыстарым бар. Қазір көрсек болады. Осы картинам «Бақыт құстары» деген картинам. Бұл енді біз қазақ ырымшыл халықпыз ғой. Біз бақыт деген үлкен ұғым, бәріміз бақытты болғымыз келеді. Мысалы, маған осы жұмысыма өте көп сұраныс. Ырымдап, мысалы, өзінің жаңағы қызын ұзатқан кезде сондай бір приданыйға осы жұмыстарымды маған әр уақытта тапсырыс береді. Әр адамның өмірі жарық, сондай бір бақытты болсын деген сияқты, сондай бір ұғыммен мен жасаймын осы жұмыстарды. Енді біздің қазақтың берекелі дастарханы, мен айтып жатырмыз ғой, халқымыз сондай кеңпейіл, дастарханы әр уақытта ашық, есігі ашық, сондай бір дархан халықпыз ғой. Сондықтан мен осындай натюрморттарды қазір көп көңіл бөліп жасаймын. Сіздің жұмыстарыңыз ақш-та, Канадада, Францияда, Ресейде, көптеген шетелдердегі мұражайларда және жеке коллекцияларда сақталған. Өзіңіз шетелдік сапарларда болғанда сіздің туындыларыңызға қатысты көбінесе қандай жақсы пікірлер айтады? Франция туралы айтып кеткім келеді. Француздар, мысалы, біз Францияда үш рет сол жұмыстарымен шықтым осы гобелендермен. Сонда керемет, енді ол жақта енді әрине жалғыз тек қана француздар болған жоқ, итальяндар, бүкіл халық болды. Енді үлкен жаңағы көрме ғой ол. Сонда керемет енді осы гобеленге олардың жаңағы сүйіспеншілігі, сондай ұнатып, сондай қызығушылық танытты да. Гобеленнің отаны ғой. Иә, гобеленнің отаны болғандықтан, иә. Сол олар маған айтады, қолмен тоқыдың ба дейді. Мүмкін емес дейді. Бұл компьютер емес па дейді. Жоқ дедім, жоқ, мына қолыммен тоқыдым деймін.
сөйтіп жаңағы олар сондай керемет қызығып осы менің жаңағы гобелендеріме жаңағы үлкен баға берді. Сондай енді мен өзім үлкен бір шабыттанып, сол жұмыстарымның оларға ұнағаны, біз үшін енді ол үлкен не ғой енді, құрмет. Көріп тұрмыз еңбектеріңізді. Гобелен жанры мынау өте нәзік, бір биік талғамды, көз майын таусар терең еңбекті қажет ететін өнер түрі. Кейде осы гобеленнен бір шаршап, қалдырып қойып, демалып отырғыңыз келетін кездер бола ма? Енді сен сондай жақсы сұрақ қойдың. Бұл гобелен деген енді шынында да сондай төзімділікті, шыдамдылықты қажет етеді ғой. Сондықтан қатты шаршататыны да рас. Қатты шаршайды, тоқыған кезде әсіресе. Қатты шаршаған кезде мен онда жаңағы кескіндемемен айланысып кетемін. Кескіндеме өнері ол да шаршатады әрине, бірақ енді тоқығанға қарағанда ол енді кішкене жаңағы жеңілдеу, оған да енді әрине үлкен ой керек, оған да іздену керек, ол үлкен жұмыс қой енді. Бірақ маған сол жеңілірек гобелен тоқығаннан гөрі. Енді мен эскиз жасаймын, шаршаған кезде, жаңағы кескіндеме жасаймын, сондай жұмыстармен айналыса беремін. Егер сіз қолөнер шебері, суретші, гобеленші болмағанда, қандай мамандықтың иесі болатын едіңіз? Жас кезімде мен 5-ші классқа дейін, мен 7-ші классқа дейін музыкант болғым келді. Музыкамен айланысқым келді. Әнші болғым келді. Бірақ енді бұйрық қой мынау. Анам маған айтты, жоқ, сен әртіс болмайсың, әртіс болдырғым келмейді. Сен мынау суретші болшы деді. Анам өзі менің жаңағы ақ батасын беріп, осы суретші бол деп өзім осы салаға жіберген анам. Батима апай, әңгімеңізге үлкен рахмет. Құрметті көрермен, Таңшолпанда қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың иегері, гобеленші Батима Зәурбекова. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.